Мен Қазақстанға конференцияға барғанымда Астана мен Алматы қалаларында болдым. Бұл сапарда менің қазақ еліне таңданысымның туғаны анық. Өйткені сырт көз ретінде Қазақстанның тәуелсіздік алғаннан бергі жетістіктеріне керемет жылдамдықпен дамығанына көз жеткіздім. Мен желтоқсанның 16-сында тәуелсіздігінің 24-ші жылдығын тойлағалы жатқан қазақ халқын мерекесімен құттықтаймын. Екі елдің арасындағы достық байланысымыз әрі қарай нығая берсін демекпін.